Костанай облысының емдеу мекемелеріне бүгінде 280 дәрігер жетіспейді. Әсіресе анестезиолог, реаниматолог, акушер, гинеколог сияқты мамандар қажет. Оның сыртында қазір жұмыс істеп жатқандардың 36% зейнеткерлік жасқа жеткендер немесе сол шамаға тақағандар. Осы өзекті мәселені шешу үшін облыста кешенді шаралар қолға алынып отыр. Былтыр аудан ауылдарға баруға ниет білдірген дәрігерлерге облыс бюджетінен 300 миллион теңге көтерме ақы берілді. Соның арқасында биыл өңірдегі медицина қызметкерлерінің қатары 105 жас маманмен толықты. Сондай-ақ бұл мамандыққа бөлінген гранттар да еселеп артты. Заключены договора. Медициналық жоғары оқу орындарының 80 түлегімен келісім шарт жасалды. Олардың резидентурадағы оқу ақысын өз мойнымызға аламыз. Бізді қуантатыны солардың оны қазір кезде аса қат анестезиолог, реаниматолог мамандар. Осылай жалғаса берсе 3-4 жылда дәрігерлер тапшылығын шешеміз деген ойдамын.